құрметті Рауан бағдарламасының көрермендері, сіздермен бірге мен Айша Бақыт қызы, ал бүгін бізде қонақта тарту тобының әншісі Райымбек Уайс. Алдағы уақытта біз оның сіз бен біз білмейтін құпияларын ашуға тырысамыз. Өнер ордасы Алматыдан келген Серж Жігітпен болатын сұхбатымызды бірге тамашалаңыздар. Әр күніңізді қалай бастайсыз? Енді бізде былай басталады деп айтуға болады. Себебі өнер саласы болғаннан кейін кеш жатасың, кеш тұрасың деген сияқты біздің жалпы өміріміз түстен кейін басталады. Сондықтан енді ерте тұрам деп те айта алмаймын. Сондықтан енді жалпы тұрғанда күні бойы отырсам әрдайым. Сіздің сұр бойдақтар қатарынан екеніңізді біле тұра, серінің сүйіктісі бар ма деген сұрақты жолдамасақ болмас сірә. Сүйіктім жоқ. Жоқ, иә, деген ештеңе жоқ, мен бар болса бар деп айтамын. Бәлкім осы уақытта жүрегім жаралайтын адамды таппадым ба? Райымбек, сіз үшін өмірде қымбат, құнды және маңызды саналатын үш нәрсе. Енді Алла Тағала тарапынан берген иманым шығар деп ойлаймын. Екінші құнды нәрсе ол менің жақындарым, әрине әке-шешем, анам, туған туысқандарым және достарым, жалпы жақсы көретін бауырларым деген сияқты. Маңызды нәрсе менің жұмысым, өнерім, жалпы өнерім деп ойлаймын. Сыр сақтай білесіз бе? Сыр сақтай білем. Жалпы сыр болатын болса, сыр деген сөзге лайық болатын болса, мен сырды сақтай білем. Жомарт жансыз ба? Жомартпын мен. Аса жомартпын деп айта алмаймын. Бірақ енді ақша болып, ақша міндетті түрде қалтамда ақша жүретін болса, жомарттық жасауға үнемі тырысамын. Халық алдында жүргеннен кейін міндетті түрде сын айтылады. Сынға қалай қарайсыз? Сын деген нәрсеге мен басында кішкене біреу маған сын айтса, мен тез жүрегіме қабылдап, соны бүйтіп кішкене ауырып жаңағы неғып қалатын. Содан кейін енді уақыт өте келе әйтеуір кішкене көзіміз ашылып, өнер деген не екенін білгеннен кейін ол өте дұрыс нәрсе екенін деп түсініп, содан кейін қазір енді маған сын айтылып жатса, мен міндетті түрде оны дұрыс сараптап ой елігіне өткізіп, кішкене егер де менің табиғатыма жат болатын болса, мен соны жоқ қылуға тырысамын. Райымбекпен дос болу үшін адам бойында қандай құнды қасиет болуы керек? Енді ашығын айтсам, мен бұл мәселеде ойланбаппын, себебі білмеймін неге екенін. Бірақ енді ең бастысы иман болу керек шығар деймін. Содан кейін егер де менімен таза дос болатын адам, сол дос деген атқа лайық болу керек шығар деп ойлаймын. Сіз үшін ақшаға сатылмайтын дүние? Менің өмірімде сатылмайтын дүниелер көп. Ол енді рухани достарым, мысалы өзімнің әке шешем, туған туысқандарым, тыңдармандарым, бауырларым деген сияқты. Оларды ешқандай ақшаға сатуға және сатып алуға болмайды деп ойлаймын. Халық махаббатына бөленген Мейрамбекпен ән айту бақыты Райымбекке қалай бұйырды? Енді Алла Тағаланың маған берген бір нәсібі деп ойлаймын. Екіншіден енді Алла Тағала сөйтіп сәтін салды, біз Мейрамбек ағамызбен тойда жолықтық. Өзі Тараз қаласында көзім ашқан өмірде Ғани Мәтебаев, Қаралбек Бабақұлов атты ағаларымыз Таразға, Мейрамбек ағаларымыз тойға келіп ұзатты. Содан кейін Таразда жас әншілер бар ма деп ағаларымызға хабарласып, бар болса бір келіп тойға ән салып кетсе деп сұрапты. Ондай кісілер шақырғанда міндетті түрде бармауға болмайды. Сондықтан барып сол тойға өзімнің өнерім паш етіп, өнер әнімді айтып деген сияқты. Сөйтіп Мейрамбек ағамызбен таныс болып кеттім. Сол күннен бастап біздің Мейрамбек ағамен жалпы қарым қатынасымыз кішкене телефон ауысып деген сияқты. Содан кейін үнемі қалаға келетін болса, мені шақырып алып қасына үнемі ертіп жүрді. Сол уақыт аралығында мені былайша айтқанда сынап та жүрген екен Мейрамбек ағамыз. Содан кейін бір сәті келген кезде өзі тағы да бір тойда жолықтық Мейрамбек ағамыз. Сол кезде Мейрамбек ағамыз осылай мен тарту атты топ ашып жатырмын, үш домбырашыдан тұратын. Соған солист қоссам деген ойым бар. Сен фактураның жалпы нең барлығы сол жігіттердің несімен бойыңда бәрі келіп тұр. Сондықтан мен саған осыны ұсыныс жасап жатырмын, қабылдайсың ба деп айтты. Мен ол ұсынысты қуана қабылдадым. Сырласуға айналған сұхбаттан кейін аздап бильярд ойнадық. Егер олжалы болып қомақты қаражатқа ие болсаңыз, не істер едіңіз? Мен енді айтады ғой, зағип жандар жалпы сауап жасауға тырысатын едім. Балалар үйіне демек,
сондай бір сыйлықтар жасап, көңілдерін бір көтеріп қояр едім деп ойлаймын. Таразды қаншалықты сағынып тұрасыз? Енді Таразды міндетті түрде сағынасың. Енді өскен жер болғаннан кейін бұл жерге мен бауыр басып қалғанмын деген сияқты. Қайда жүрсем де әйтеуір Таразды ыстық болып тұрады. Таразға келген сәтте мен көкірегім ашылып, бір тыныс алып деген сияқты. Көркем әдебиеттен хабарыңыз бар ма? Көркем әдебиеттен хабарым бар. Оны жасыруға қажет жоқ. Мен енді көп деп айта алмаймын. Осы соңғы бір 4 айдың көлемі болды. Кітап бастап оқып жатқаным. Сәбит Мұқановтың Ұлпан атты кітабын оқып бастадым. Егер әнші болмағанда кім болар едіңіз? Әнші болмағанда бәлкім футболист болар ма едім. Әншімен өткен бір күн қаламыздың көрікті жерлерін көлікпен аралаумен жалғасты. Тараздықтың дармандары үшін әуелеп ән салып берді. Бір қыз бар Маралдыда қорлығайым, табиғат берген екен күн мен айын. Мұратқа іздеген жан бәрі жете, дариға арманым көп, не қылайын. Ахау арман құс не қорлан, екеуі туған екен бір анада деген екен. Алматыдан келген Райымбек бұрын өзінің екінші үйіндей болған Жүсіп Баласағын мәдениет сарайына ат басын бұрып, өнердегі ағаларына сәлем беруді ұмытпады. Ескі шақты есіне түсіріп, ән де жазды. Осылайша сері жігітке қазақ сахна саңлағы болып, алдағы күндері тек сәттіліктерден тұрсын деп тілек білдірді біздің ұжым.